Түркістандықтар Астана күні мерекесін бірнеше мерекелік шарамен атап өтті. Керуен сарай ойын-сауық кешенінде Нұрсұлтан татулық пен бірліктің ордасы атты концерт өтті. Түркістан қалалық мәдениет үйінің өнерпаздары қала тұрғындары мен қонақтарына мерекелік көңіл күй сыйлады. Елорда күніне арналған мерекелік шаралар Түркістанда 2 күнге ұласты. Түркістан қалалық мәдениет үйінің өнерпаздары алдымен Жібек жолы саябағы мен Фараб кітапханасының алдында ашық аспан астында концерттер ұйымдастырды. Мерекелік қорытынды жиында Нұрсұлтан қаласы туралы жарық көрген кітаптар көрмесі қойылды. Өнерпаздар әнмен биден шашу шашты. Бүгінгі керуен сарай кешенінде болып жатқан шарамызда сырттан келген қонақтарымыз, өнер жұлдыздары халыққа өз өнерлерін ұсынбақшы. Халыққа айтарым, мереке мерекеге ұлассын. Әрбіріміздің жүрегімізде туған жерімізге деген сүйіспеншілігіміз арта берсін. Болашағымыз жарқын, келешегіміз кемел болсын дегім келеді. Мереке құтты болсын. Осы концертті ұйымдастырып жатқан бүгінгі мәдениет орталығының ұйымдастырушыларына үлкен рахметімізді айтамыз. Бүгін Нұрсұлтан қаласының туылған күні мерекесімен барлық халықты құттықтаймын. Ғұмыры ұзақ болсын, барлық уақытты еліміз тыныш болсын, халқымыз аман болсын, барлық уақыт жақсылық бола берсін. Еліміздің бас қаласының жыл санап гүлденуі ақындардың өлеңіне арқау болған. Мереке күніне арналған жүрек жарды өлеңдер де оқылды. Асқақ арман бастамасы Астана, қазағымның бас қаласы Астана, ғасырларды тоғыстырған тарихы, үш жүзімнің елордасы Астана. Еркін елдің қыраны қалықтасын, қанатын жайып шалықтасын, қамықпасын, мерейлі болып тойлансын ұлан ғайыр елімде, көк байрағым желбіре, мәңгілік елдің төрінде. Түркістан қалалық мәдениет үйі жаз бойы қаладағы саябақтарда концерттер ұйымдастырады. Осылайша рухани Астана көгі әсем әнмен тербеліп тұрмақ. Нұрмахан Кенжехан, Айнұр Бектас, Қуаныш Мырзабекұлы, жаңалықтар Түркістаннан.